Баяғы заманда барлық жануарлар жиналып, жыл басы кім болатынын шешпек болыпты. Әрқайсысы өз мықтылығын айтып, мақтана бастапты. Мен шөл даланың кемесімін. Мен ауыр жүк көтеремін, ұзақ жолға шыдаймын. Ыстыққа да, суыққа да төземін. Бойым биік, жыл басы болуға ең лайық менмін. Күшім де бар, сымбатым да бар. Жыл басы болсам, бәрі риза болар еді. Мен адамдарға сүт беремін. Пайдам көп, мінезім жуас, үйдің берекесімін. Сабырлы жануар жыл басы болса, жыл да тыныш өтеді. Сондықтан бұл орын маған лайық. Мен момынмын, бірақ берекем мол. Жүн беремін, ет беремін. Мен бар жерде молшылық бар. Жыл басы мейірімді, жұмсақ болу керек. Мен ерте тұрамын, барлығын оятамын, тәртіпті сүйемін. Еңбекқор жануар жыл басы болу керек. Мен батылмын, таңды қарсы аламын, даусым зор, жыл басы айбарлы болу керек. Мен ақылдымын әрі ептімін. Ағашқа да шығамын, тез ойлаймын. Көңілдімін, жылды қызықты етем. Мен тоқпын, күштімін. Қыста суыққа шыдаймын. Берекелі жыл болсын десек, молшылық символы керек. Мен адалмын, үйді қорғаймын, иеме сенемін, қауіптен сақтаймын. Жыл басы сенімді болуы тиіс. Сондықтан бұл міндет маған жарасады. Мен бәріңнен биікпін, күнді бірінші мен көремін. Демек, жыл басы болуға мен лайықпын. Достар, бой үлкен болғанымен, ақыл одан да үлкен. Жыл басы болу үшін күш емес, тапқырлық керек. Кім бірінші күнді көрсе, сол жеңсін. Таң ата бастады. Аспан қызғылт түске боялды. Барлық жануарлар жарыс алаңына жиналды. Түйе өзін бәрінен биік санап тұр. Ол: «Мен бәріңнен биікпін, күнді бірінші мен көремін», – деп мақтанғандай. Жылқы зулап шапты. Түйе маң-маң басса да, сенімді жүріп келеді. Көкжиектен күннің алғашқы шапағы көрінді. Ешкім байқамаған сәтте тышқан түйенің өркешіне өрмелеп шықты. Күнді мен көрдім, бірінші мен көрдім. Күнді мен көрдім, бірінші мен көрдім. Түйе антаң: «Қалайша, мен көруім керек еді ғой, бойым ұзын», – дегендей тоқтап қалды. Сөйтіп, жануарлар уәделерінде тұрды. Жыл басы болып тышқан атанды. Содан бері 12 жыл мүшел тышқан жылынан басталады. Есіңде болсын, балақай, күшің кішкентай болса да, ақылың үлкен болса, бәрін жеңе аласың.